Қызылордада анасы өлімші етіп сабаған бала кекештеніп қалды. Таспауыр әйел кішігірім бұзықтығын желе өтіп, ұлын оқтаумен ұрып, женгіл кеймен суық күні сыртқа шығарып жіберіп отырған. Озбырлықты көп көрген баланың төбе шашы түсе бастапты. Бұл жайттан хабардар болған баланың әкесі облысты кәмілетке толмағандардың істері жөндегі мамандандырылған ауданаралық сотына арыз берген. Жас өскіннің тартқан тауқыметі мен тұрғылықты жағдайын саралап көрген сот баланы анасынан айырып әкесіне беру туралы шешім шығарды. Сот процесі барысында үздіксіз ұрып соғу нәтижесімен баланың көру қасиеті төмендеген анықталды. Біз арызданушы, жауап беруші және баланың сөзін тыңдап, саралап, баланың болашағы үшін әкесімен қалған дұрыс деген шешімге келдік.